Сәлем достар, лайк басып, каналыма тіркеліп, жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Теңіз өнімдерінің пайдасы туралы жиі естиміз. Дұрыс тамақтануды ұстанатын адамдардың көпшілігі күнделікті тамақтануына балықты, соның ішінде суши түрін қосады. Мұндай диетаның зияны бар ма? Пайдасы. Сушиді жеуге болады, ол қажетті де. Бұл тағамда қолданылатын ингредиенттердің сөзсіз пайдасы бар. Бастысы орынды қолдану керек. Егер уақытында тоқтап, дастарханнан жеңілдік сезімімен тұра алсаңыз, барлығы жақсы. Себебі суши құрамына мыналар кіреді. Балық. Бірінші кезекте ол омега-3 майлы қышқылымен бағалы. Ол ағзаға кешенді әсер етеді. Олар холестерин деңгейінің төмендеуіне ықпал етеді. Жүрек қан тамырлары жүйесіне жақсы әсер етеді. Ұйысқан қанның түзілу қаупін азайтады және кальций сіңірілуін жоғарылатады. Омега-3 майлы қышқылын уақытылы қолдану тері және шаш жағдайында жақсартады. Сонымен қатар балықта сүйекке, тіске қажетті фосфор бар. Күріш. Күріште В тобының барлық дәрумені, аскорбин қышқылы және де басқа микроэлементтер бар. Балдыр. Кальций, магний, калий, йод, натрий, марганец, А, В1, В2, В3, В6, В12, С, Д және Е дәрумендері, ферменттер, көп қанықпаған май қышқылдары, полисахаридтер, бұлардың барлығы балдырларда бар. Бірақ бастысы ол әрине йод. Йод қалқанша безінің қалыпты жұмысына қажетті элемент. Васаби. Бұл ерекше дәмдеуішті жапон қышасы деп те атайды. Алайда шығу тегі бойынша ол 40 қабатқа жақын. Васаби тыныс алу ағзалары аурулармен күресуге көмектеседі. Жапондар васабиді онкологиялық аурулар терапиясына қолданады. Зияны. Тіпті пайдалы тамақтарды да артық қолдану кері әсерін береді. Бұл жапониялық ас үйге де қатысты. Балық. Қызыл балық денсаулыққа зиянды метил сынап қосылысын жинайтыны анық. Ол мұхитта бактериялар әрекетінің нәтижесінде сынаптап түзіледі. Сондықтан суши сүйетіндерге теңіз ерекшелері, кальмарлар және теңіз шаяндары бар тағамдарды алу ұсынылады. Себебі оларда зиянды қосылыс аз түзіледі. Күріш артықтығы, көмірсу артықтығы. Сонымен қоса күріштің көп мөлшерде іш қатуды шақырады. Балдыр. Жоғарыда айтылған йодтың пайдасы оны көп қолдану кезінде кері әсерін береді. Егер ағзада йодтың артық мөлшері түзілсе, біріншіден аллергияға, екіншіден қалқанша безі жұмысының бұзылуына келеді. Васаби. Егер жүректе және қан тамырларында проблема болса, васабиде көп мөлшерде қолдану артериялық қысымның жоғарылауына әкелуі мүмкін. Ұстамдылық дұрыс тамақтану кілті. Ол жапон ас үй тағамдарын қолдануға тікелей байланысты. Қандай тамақты болмасын, үнемі мөлшерден тыс жеу ағзаға зиян тигізбей қоймайтын ұмытпаңыз. Қазақша каналдың дамуына үлес қосып, лайк басып, комментарий жазып, видеоны соңына дейін қарап, жақындарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет.